Германия астанасы Берлинде оқыс оқиға болды. Мұнда бәзбіреу көлігімен веложарыс қатысушыларын қағып кеткен. Абырой болғанда құрбандар жоқ, дегенмен 5 адамның жарақат алғаны белгілі. Арасында спортшылар мен төреші бар. Төтенше жағдайдың себебі әзірге белгісіз. Сондай-ақ темір тұлпарды тізгіндеген адамның да жеке тұлғасы әлі анықталған жоқ. Полицейлер мұны жазатайым оқиға ретінде қарастырып отыр.